Барыңызға қайырлы күн, достар. Бүгін сіздерге әлемдегі ең керемет, ең дәмді тәтті бөлкелер синабонның рецептін ұсынамын. Бұл шынымен де сондай корица қосылып жасалатын бөлкелер. Әрбір адамды ғашық қылдырады өзіне. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қараңыздар. Қамырын жасаймыз, жылы сүтке қант қосамыз, және де тұз саламыз. Оның үстіне аштықы саламыз, менде құрғақ аштықы, жақсылап араластырамыз. Қазіргі құрғақ аштықылардың көпшілігі жаңағы жылы жерге қойып, көтерілді қажет етпейді. Оның үстіне сары май құямыз, және де бір дана жұмыртқа саламыз. Тағы да жақсылап араластырамыз. Енді електен өткізіп ұн саламыз. Егер електен өткізсеңіздер, біздің қамырымыз жақсы көтерілетін болады. Ең алдымен қасықпен, одан соң қолымен араластырып, жақсы жұмсақ қамыр жасаймыз. Қамырды 1,5-2,5 сағатқа қойып қоямыз, міндетті түрде бетін жауып, жылы жерге қоюымыз қажет. Қамыр осылай көтерілгені жақсы. Мына видеодағыдай керемет болып көтерілді. Енді кішкене ұн сеуіп, біз қамырымызды қолымызбен кішкене ғана басамыз да квадрат формасын береміз. Квадрат формасын беру үшін осылай видеода көрсетілгендей жасауларыңыз қажет. Одан соң оқтаумен жақсылап жаятын боламыз. Шамамен қалындығы 1 сантиметр болатындай қылып жаямыз. Енді осы жайылған қамырдың үстін сары маймен жағамыз. Мен сары майды ерітіп жақтым. Жұмсақ сары майды да жаға берсеңіздер болады, еріту міндетті емес. Содан соң қант пен корицаны жақсылап араластырдым. Енді осы сары май жаққан қамырдың үстіне біздің корицамызды барлық жерге жететіндей қылып жақсылап сеуіп шығамыз. Бізде осындай болып шықты. Енді осыны рулетке ораймыз. Міндетті түрде бөлкелерді қызып тұрған пешке салуларыңыз керек. Сол кезде бөлкелер тез пісіп, жақсы көтерілетін болады. Мен осы жаңағы рулетке орап жатырған уақытта пешімді қосып қойдым 180 градусқа. Жақсылап орадым. Енді біз кесуіміз қажет. Тіп түзу болып, әппәдемі болып кесілу үшін бізге жіп қажет. Қарапайым жіп осыны алып, видеода көрсетілгенде кесесіздер, екі жағы да бір-бірдей болып кесіледі, керемет болып шығады. Пергамент қағазын үстіне қоямыз. Пергамент қағазы болмаса, жаңа сұйық маймен жағылған формаға саласыздар. Немесе, жаңағы противенге де салуға болады. Араларын қатты алшақта қылма қойыңыздар, қатты бір-біріне жақын қылмаңыздар. Шамамен аралары 1 сантиметр болса жеткілікті. Бұл бөлкелер қазір өздері көтеріледі, ісіеді, әдемі болып шығады. Сол кезде аралары қатты жақын тұрса, қатты жабысып қалуы мүмкін. Енді 180 градусқа 25 минутқа жібереміз. Әзірше біз помадканы дайындаймыз. Ол үшін сары май мен жаңағы творожный сырды араластыруымыз қажет. Егер сіздерде творожный сыр болмаса, қаймақпен жасалатын бөлек рецепт бар. Осының үстіне қант ұнтағын қостым. Жақсылап миксермен араластырдық. Бізде осындай сұйықтық шығады. Енді осыны піскен ыстық бөлкелердің үстіне жағып шығамыз. Міндетті түрде ыстық бөлкелердің үстіне жағуларыңыз керек. Ол еріп, бөлкелерге дәмі сіңіп, өте керемет болады. Мінекей осындай болып шықты. Помадканың екі түрлі рецептін жазып қойдым. Бірі қолжетімді рецепт, қаймақпен жасалатын. Описанияда барлық рецепттер жазылған. Міндетті түрде ингредиенттерін описаниядан қараңыздар. Біздің бөлкелеріміз дайын. Толықтай суытып, кейін шаймен жесеңіздер болады. Сіздің отбасыңызға, сізге де ұнайтына толықтай сенімдімін. Өте керемет бөлкелер. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Және менің Instagram каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Жоғарғы жазып қойдым Instagram каналын атауын. Бөлкелер жұп-жұмсақ болып шығады. Тәп-тәтті керемет болады. Ауызда ерейді. Сіздерге ұнайды деп ойлаймын. Міндетті түрде пікір қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Гүлжанат.